Сәлем. Достар. Описаниеда көріп тұрғаныңыздарыңыздай менің сумкама обзор. Қазір көреміз. Айзере сумкасын ашып көрсетпей жатып, бірінші не Лайк, істейміз? комментарий. Иә, лайк басыңдар, комментарий жазыңдар. Ең бастысы, бізге тіркеліп кетіңдер. Біздің Аяжан мен Айзерені қолдағандарың болады. Ал кеттік, Айзере. Айзеренің күніге баратын сумкасы. Біріншіден, әліппем. Кән. Айзере жақында әліппемен қоштасады. Үдеусіне келдік. Дәптер. Енді Келесі. Математика кітабым, дәптерім. Кәні. Міне. Ішінде менің дәптерім. Молодец. Аккуратный болып тұр екен дәптері. Өстіп. И бантигім. Бантигін сумкада неғып жүр? Енді сіздер ғой ортатын. Екі ортада. И пеналым. Ал пеналын да ашайық. Эльза екен пеналы, иә? Айзеренің пеналына обзор. Эльза екен пеналы. Бірінші чупа-чупс сорылған. Шығарғыш. Шығарғыш. Андай. Өшіргіші бар, иә? Өшіргіш. И мынандай Hello Kitty ручка. Кән. Қазір. Кисточка бар ғой менде, кисточка. Мына Hello Kitty екен ручкасы. Мә. Мына, Айзере, ручкаңды ал. Линейка. Иә. Кән, ішін көре салайықшы. Қаламдарым бар. И мынандай ручкам бар. Тұра тұр. Бір мынандай ручкам бар. Қалам, кисточкасы бар екен, одан кейін Мынандай бар ручка. Папасы Лондоннан әкелген ручкасы бар. Аха. Келесі. Кім көресің? Не, мынандай ойындар неғып жүр сумканда? Кән, ашшы, бұл қандай ойын? Андай. Ана қолғап па? Артын өшіз. Ух ты! Осындай қолғаптарын аналарға кигізеді. Мысықтарға. Андай мысықтар. Кән, шығарсайық, көрейік, қалай кигізеді. Сен сонда сабақ оқымай, осыны ойнап отырмақшысың ба ойға барғанда? Осындай мысықтар бар. Мынаған қандай қолғап кигізесің? Мына көк. Мынаны. Кән. Кигізші, қалай кигізеді? Мынандайын бүйтіп алынады. И бүйтіп мынандай сызықтары бар. Соған кигізеді. Міне, бүйтіп. А, одан кейін мына жеріне келесісін қадайды екен, иә? Міне, мысалы, мынаны қойып қояды екен Жоқ, екіншіне. емес. А, екінші көк па? Міне. Үш көк. Міне, мынандай баласын қояды. А, үшеу екен ғой, иә, қатарынан. Сосын мамасы бар. Кән, мамасы. Вау. Ну, папасы. Сөйтіп көктерін құрастырады да. Тимей солай. На, бұны классында қыздармен ойнаймын деп сабағансың ба сумканы? Өзім кейде апай қарамай тұрғанда ойнап барамын. А, апайың жоқ кезде ма? Иә. Күшті екен, иә? Өзім жалғыз ойнаймын. Кән, келесісі не бар екен? Е, мынау да адо екен ғой, иә? Адды. Сендердің ана үйдегі адоларың бар еді ғой? Иә. И моншақ. Е, моншақ неғып жүр, Айзере? Ой, енді болмаса ұстайды ғой. Мына Айзеренің моншағы жүр ғой сумкасында. Қыздарына моншақ істеп берейін дедің ба? Жоқ. Кән, ашып көрейікші бұны, қандай екен іші? Потом десеңші. Қазір Айзерен мына моншақтарын ашып көреміз. Дұрыс ашып жатырмын ба мен? Әдемісін ай Апа моншақтарын. берген жіп мынау. Осыған жаса деді ма, блеск та? Болды ма енді сумканда осы заттар ғана ма? Мусорлар ма? Аяжанда да неше түрлі мусорлар шыққан еді бір ретінде. Кәні. О, толтырып тастапсың ғой, Айзере. Ол не? Ойыншығым. Ойыншығым? Иә. Кәні, қандай ойыншық мынау? Е, мынау ұзын болып кетті, Айзере. Кішірек. А, міне, міне, міне. Міне, мынандай екен. Ана қолың шаршаған кезде істесем болады екен, иә? Әртүрлі болады екен. Айзере, бір рет түнге қарай жанып тұрған қараңғыда осы ма? Иә. Кән, қараңғы, свет өшіріңдерші. Маманың жарық бар ғой. А, жарықта жанбайды ма, не? Кән, ваннаға барып көрейікші са. Күшті жанады ваннада. Қазір көрейік. А, жанды шынымен де, Айзере. Кән, ұзын қылшы. Қайдасың? Көрдім, көрдім, көрдім. Даже камераға көрініп тұр ғой жанғаны. Жап жасыл болып жана ма, Айзере? Ақ, жасыл. Домалақ қылшы, Айзере, мынаны. Қазір ұзын болып тұр. Домалақ болды. Енді ұзын қыл. Есті ал. А, мына жақта розовый екен бұның түсі, иә? Күшті екен, кәне, енді үйдің цветін жақшы. Күшті екен, Айзере, мына ойыншығың сенің. Былай, фучк десе, а, бүйте болады екен. Фучк, ой, фучк. Кинжал. Қылыш. Мынандай қылыш. Мынандай, иә. А, енді басқа қалтаңда не бар? Менде бар. Кәне, Ая. Міне, бүйтіп алдына ұры келсе, бүйтіп бүйтіп ойнап тұрамын да, хыш етіп қалып, сосын бүйтіп бүйтіп ұрып тастаймын. Міне, шапка. Шапкаң қандай болды? Қайта Айзере, ана прическаңнан шапкам болмай қалды ғой. Келесі қалтаңда. Сен сонда шапканы басына кимей, сумканы ұстап жүрсің ба? Мен сені шапканы кигізіп жіберемін ғой мектепке. Да, сөйтіп ұстап, сумканы салып. Енді андыйм. Алдындағыдай андымасам, алдын Айжанды айдағанмын. Енді сені андыйм бір күні. Мама, бір күні мен шығардым. Деу. Болды ма қалталарында, бітті ма? Басқа қалталарында жоқ па ешнәрсе кәне? Черновик. Бұл не? Черновик. Черновик? Есептер екен ғой, иә? Осыны есептеу қиын. Дұрыс. Кән, сумканың ішін көрейікші. Ішінде не бар? Иә, қалталарында ше, болды ма, таусылды ма? Күшті екен енді Иә, сумкаларында. мама, мына су сап қойса болады ғой. Кән. А, Мынандай надпись. күшті екен, иә? Алма, тұра берсін. Әдемі екен сумканы, Айзере. Бірақ сумканың ішінде ше, кітап дәптерден ең көп ойыншық па дедім ғой. Ойыншық, жеген нәрселерін. Қаншасыншы классың сен өзі? Болды, жақында енді Айзере әліппемен қоштасады, иә? Ана тілге көшеміз, иә, Айзере? Енді сабақты көп оқу керек. Міне, ана тілі кітабым. Кән, Мен хатына қойған барлығын көрсетейін ба? кән. Өте өте көп. О, Міне, дүниетану. Бұны өтіп жүрсіңдер, иә? Иә. И мына көркем еңбек, музыка, цифрлық сауаттылық, мынау өтпедім. Әлі өтпедіңдер ме оны? Ана тілі. Ана тілі. Екінші бөлім Математика. Математика. Жаратылыстану. Бітті. Кітабың көп екен ғой, Айзере, сенің. Бірінші класста көп болады ғой. Достар, бірінші класста кім оқиды? Сендерде де осындай ма? Сендер де сумкаларына осынша ойыншық салып аласыңдар ма? Біздің Айзере ұқсап, иә? Лайк басыңдар, тіркеліңдер, достарына таратыңдар, біздің видеоларды қалдырмай көріп жүріңдер. Сендермен болған бүгін кім? Happy Hazard Family отбасы, сау болыңдар. Пока-пока. Лайк басып, тіркелуді ұмытпаңыздар. Пока.